Ассаламағалейкум. Алыс жақыннан келген арызданушы ағайындар, сіздердің мына бүгінгі өздеріңіздің Қытайдағы түрлі жағдайларда экономикалық жайылым және басқа да айлық пенсия, сонымен қатар туыстарыңыздың сотталып жаңағы құқықтарының тапталуына байланысты атажұрт еріктілерінің арыз қабылдау бөлмесіне мына суықта алыс жақыннан келген үлкен кісілерге және барлықтарына көп рахмет. Атажұрт өздеріңіз білесіздер, нағыз атажұрт. Осы мына осы 2 жылдан бері осы халықтың мұң-мұқтажын, әсіресе Қытайда болып жатқан зұлым саясаттың құрбаны болып, құқықтары тапталып жатқан ағайындардың арызын жиып, осыларға ерікті түрде көмектесіп жүргенін барлықтарыңыз білесіздер. Осы октябрьдің басынан бері біздің осы атажұрттың еріктілердің жаңа жетекшісі, басшысы болып Бекзат Мақсұтханұлы және басқа осы бұрыннан келе жатқан еріктілері осында келді 3 күнге. Осыдан былай және де осы көпшілік елдің арызын жалғасты қабылдайды. Сондықтан енді мына жігітпен танысып қойыңыздар. Бекзат Мақсұтхан. Осылай. Ассаламағалейкум. Қадірменді елім деп айтатынымыз, бізде сол жерде туып өстік қой, білесіздер. Менің атым жаңа айтып өтті, Бекзат Мақсұтханұлы. Осы қазақтың басына келген осы апат 2016 жылдан бастап деп айтамыз енді, 2016 жылдан бастап деп айтамыз. Негізі өткенде Қастермен мұрагер деген 2 жігіт келді ғой. Қашып өтіп осы Қытайдан Қазақстанға қашып өткен 2 жігіт. Дөрбөтіннен қашып өткен. Ол жігіттердің айтуы, ол қырғын саясат 2009 жыл бастап кеткен дейді. Бірақ жасырын болу, барынша баспалап, барынша жасырын болған қырғындау саясаты, не болмаса жаңағы жазықсыз адамды түрмеге тоғыту 2009-да, осы Шығыс Түркістанның өзінде 2009-да басталып кеткен дейді. Біз енді ол Қытай жасыра алмай, сыртқа әшкере болған 2016-дан бастап деп айта береміз. Ал енді содан бері 2016-дан бастап деп айтайықшы жарайды. 2016-дан бастап қазақ не көргенде келе жатыр. Қан төгілді, талай адам бостан босқа өлді. Талай адам қазір түрмеде шіріп жатыр. Анық қой ол, анық. Жазықсыз адамдар сотталып жатыр. Және де ол сотталатын кез шын қылмысы болса екен, онда қылмысы болса, міне қылмысын мойнына қойып тұрып, сен мынандай заңның мынандай бабына қарсы келдің деп, сен пәлен жылға сотта десе, онда арман жоқ. Адвокаты болса қасында, бүкіл заңдық басқыштардың бәрін басып өтіп соттаса, онда дұрыс, әр елдің заңы бар, біз оны да құрметтейміз. Қытай егер өзінің заңын құрметтесе, біз де оны құрметтейміз. Неге? Әр ел заң тәртіп болмаса қалай ел болады ол? 2 адамның басы қосылса, біреуіне бағыну керек. Ол заңсыз тәртіпсіз ел болмайды, қауым болмайды. Дұрыс. Бірақ Қытай қазір өзінің заң саясатын құрметтеп отыр ма? Құрметтеп отырған жоқ. Заңсыз, сұрақсыз тек бір ауылдың кәдімгі полициясы келеді екен дағы. Сен 10 жылға кеттің, сен 5 жылға кеттің, сен 25 жылға кеттің, сен 20. Тек өзі апарып қана, соның айтқанымен ғана түрмеге апарып лақтыра салады екен. Сондай болып жатыр. Яғни заңсыз, ешқандай тәртіпсіз, ережесіз бір қоғам болып жатыр. Соның зардабын қазақтар тартып жатыр. Қазақ қана дейміз, қазақ қана емес, оның ішінде ұйғыр бар, қырғызың бар, татар тәжігің бар, біздің бауырлас ұлттардың бәрі бар. Түріктер және түріктес емес. Тибетпенен моңғол бар. Және де о жақта кезінде осы барып сол жақты паналаған орыс орманы да бар оның ішінде. Солардың барлығы да зардаптар тартып жатыр. Енді біз осы нағыз атажұрт еріктілері Серікжанның бастамасымен елдің мүддесін қорғап жүргенімізді барлықтарыңыз білесіздер. Қазір енді біз сол Серікжан Білаштың жолын жалғастырушымыз. Серікжан Білаш қалай істеді? Әрине біздің қабілет-қарымымыз Серікжанға жетпейді. Бірақ біз сол Серікжан салған сара жолмен Серікжан қалай істеді? Қазақтың мүддесін қалай қорғады? Біз солай істейміз. Шамамызда келгенше солай істейміз. Міне Мехмет бауырымыз түркішеге аударып, ағылшыншаға аударып жатыр. Қарындастарыңыз, інілеріңіз барынша жұмыс істеп жатыр. Міне кімді? Галочан ағаны барған танисыздар. Әбілқайыр, сізді баяғыдан таныс сіздерге. Міне Жеңіс, Тілек Ниязбек, Сейіт Шежінбектің барлық, Гүлжан ол барлық бүкіл халыққа таныс, халықтың батыр қызы, білесіздер. Осылардың барлығы бүгін келе алмай қалған Құнанбай аға бар, Нұрхан аға бар. Ол ғалым бар, жаңағы міне жүргі көргіздер.
солардың барлығы да бізде. Неге олар бізде? Осы халыққа қызмет істейтін осы адамдар шын ниетімен біреудің мүддесіне, ақшасына емес, немесе атақ құмарлыққа емес, шын осы халықтың қамын ойлап жүрген осы нағыз атажұрт болғандықтан осылардың барлығы, бұларға ешқайсысына жалақы төленіп жатқан жоқ, білесіздер ғой. Ол жалақы үшін жүрген емес, атақ үшін жүрген емес. Сондықтан бүгін мұнда осы Талдықорғанға келгендегі себебіміз кешеден бері. Мұнда кейбір адамдар үйінен шыға алмайды, кейбіреуінің қарайтын малы бар, және ұсақ баласы бар кейбіреуінің қаражат жағдайы келмейді. Сондықтан осы халыққа аз да болса жақындап, осы арыз берулеріне, туыстарын сұрауына, ала алмай жатқан жайылымақы, жер ақыларын сұрастырып қозастыруына, және де басқа Қытайдан қандай зұлымдық, зорлық көріп жатыр, соның арыздарманын осы қастарыңызға келіп жинап, тағы да халықаралық ұйымдарға, өзіміздің мемлекеттің басшыларына, құзырлы органдарға жіберу үшін сіздерге қастарыңызға міне жақындап келіп отырмыз. Ал бұдан кейін де талай қайталап келерміз әлде де. Дегенмен де енді егер де үлгермей қалған адамдар болса, Алматыға уағында барып арыздарыңызды жеткізіңіздер, уағында. Сол арқылы біз дер уағында сұрайық қамалып жатқан адамдарды. Біз мына жерде етімізді жеп, соғымызды сойып алып жатқанда бізге уақыт өте береді. Ал түрмеде азаптап жатқан адамға бір күн емес, бір секунд, бір минуттың өзі оңай ма оларға? Сондықтан салғырттыққа салынбай дер кезінде сол туыстарымызды жоқтайық бірінші. Екінші, сосын кейін өзімізге тиесілі болған пенсияны, тиесілі болған жайылымақы, жер ақыны неге сұрамасқа? Біз ел емес, біз халық емес, біз өзіміздің құқығымызды бірлесе отырып қорғауымыз керек. Біз заңды нәрсе сұрап жатырмыз. Ешкімнен зорлықпен бірдемен тартып алайын деп жатқан жоқпыз. Немесе беруге тиісті емес нәрсе сұрап жатқан жоқпыз. Бұл қазақтың құқығы. Біз қазақтың құқығын қорғаушылармыз. Біреу айтсын, тіпті тышқақ лағы жоғалып, біреу алып алған болса, коммунистік партия зорлықпен алып алған болса, оны да айтыңыз. Мына тышқақ лағын менікі еді, зорлықпен тартып алды деп. Оны да сұраймыз. Неге? Біздің қыл бұрауымызға, қазақтың бір кішкентай бұрауына қиянат қылмау керек. Бізде елге басқалар қиянат қылмаймыз, бірақ қиянат қылса біз сұраймыз. Қазақтың азаматтар бар, неге сұрамасқа? Елімізді қорғайтын азаматтар бар. Міне алдыңызда тұр сол азаматтар. Біз елімізді қорғаймыз, еліміздің мүддесін қорғаймыз, еліміздің өмірін қорғаймыз, затын қорғаймыз, намысын қорғаймыз. Сондықтан біздерге сеніңіздер, біз сендермен бірге боламыз, халықпен бірге боламыз. Осы зұлмат заман аяқталғанша, қазақ толық жеңіске жеткенше біз осы күресімізді тоқтатпаймыз. Біздің күресіміз ол тек қана қандай жағдайда тоқтайды? Тек қана Қытай осы саясатын тоқтатып, қайтадан сол мамыражай заман орнаса ғана біз тоқтаймыз. Болмаса біз тоқтамаймыз. Ол үшін сіздерден де қолдау керек. Кейбіреулер тағы да айтып кетейін, кішкене ұзарып бара жатыр. Үйінде жатып алып қағаз жіберді бізге. Мына мен осы арыздан осыны оқи салсаңдар, қайда тұрсың? Талдықорғанның маңайында бір ауылда айтады. Сіз қайда тұрсыз? Алматының маңайында Маловодный деген сияқты бір 20-30 шақырым жердегі. Біз осы 2-3 жыл болды ғой жұмыс істеп жатқанға, жаңағы Алматыға жақын неге келе алса алмайсыз? Кішкентай бала бар, соны қарап жатыр, немесе малы бар. 2-3 жылдан бері 30 шақырым жерге жете алмай жатқан халық. Ол не деген ол? Жоқ, біз одан ерінбейміз, жазамыз, дұрыс. Бірақ не үшін келіп сол өзінің мүддесі үшін келіп арыздануға не үшін сонша салғырт болады? Салғырт болмайық. Арызды уағында жеткізек, бізге жеткізіңіздер, біз ары қарай халықарға жеткізуге біз кепілдік берейік соны. Бірақ сіздер де белсенді болыңыздар. Жақсы айтамын. Сонымен қатар енді атажұрт әсіресе осы Наурыздың басынан бері қарай мына қайырымдылық шараларында өткізбей қалды. Себебі бұрын өткізіп тұратын осы арамызда ерекше қиналып, отбасы екіге бөлініп, Қытайдың зұлым саясатының құрбаны болып, осындай бөлінген арамызда айтпай, өзінің құрғақ намысын жеңе алмай, қаншама қиыншылық тарса да тісін тісіне басып, өздерін мәлімдеп айтпай қиналып жүрген ағайындарымыз болса, айтайық, көмектесейік, қорғайық. Мына жерде біздің тілек бауырымыз бар, атажұрттың бұрыннан қайырымдылық шарасына жауапты келе жатқан Күлжан бар. Міне осы қарындастарымызға, осы бауырларымызға айту арқылы осы арамызда жүрген, қиналып жүрген ағайындарымызға көмектесейік. Қолымыздан келгенше елі бардың есі бар дейді, халық бар деген сияқты біз қолымыздан не келеді, солай көмектесейік. Сондықтан осындай атажұрт қайырымдылық шараларын өткізеді алдағы жоспарларында. Осыдан маңайда көршіміз болса, туысымыз болса, ауылдасымыз болса, айтыңыздар, сіздерден өтініш осы.
рахмет. Жок сонда.